Қайырлы кеш көрермен, эфирде Шарина жаңалықтары, студияда Ернұр Дүйсенғазы. Шығыс Қазақстан облысында тәулігіне 104 адам коронавирустық инфекциядан жазылып шықты. Жалпы ел бойынша 370-871 адам ковидтен емделді. Сонымен бірге 200 000 вакцинацияланған қазақстандық ашық мобильді қосымшасында жасыл статусқа ие болды. Аптаның соңына дейін вакцинацияның екінші компонентін алған 1 240 391 адамға жасыл түсті мәртебе беріледі. Елдегі ақылы жолдардың мәселесіне оралсақ, биылғы жылы ақылы жүйесі бірінші санаттағы, яғни жоғары сапалы автожолдардың 5 учаскесінде ғана енгізіледі. Ағымдағы жылы Қазақстанда қандай жолдар ақылы болады? Толығырақ тілші материалында. Елімізде жол жүру ақысы төленетін жол учаскелер анықталды. Қуанышқа орай семейлік жолдар бұл тізімнен табылмады. Сонымен ақылы жолдардың тізімі келесідей: Батыс Еуропа, Батыс Қытай, Қайнар Тараз, Тараз Шымкент, Шымкент Қызылорда, Шымкент Ташкент, Шучинск Көкшетау, Қапшағай Талдықорған, Талдықорған қаласы айналма жолымен, Нұрсұлтан Павлодар, Ақтау Жетібай Жаңаөзен, Нұрсұлтан Қарағанды, Павлодар қалаларын аралау. Бастапқыда 18 учаскеден төлем алу жоспарланған болатын. Алайда индустрия және инфрақұрылымдық дамыту министрлігі бұл санды Қазавтожолға бекіткен жоқ. Биыл 13 учаскеде ақылы жүйені енгізу, егер олар жөнделіп, тиісті қалыпқа келтірілсе, жүзеге асырылады. Жаңа учаскелердегі төлемақы мөлшерлемелері 2013 жылдан бастап өзгерістерге ұшырамаған қолданыстағы ақылы жолдарға ұқсас есептеледі. Жеңіл автомобильдер үшін 1 километрге 1 теңге. Бұл ретте жергілікті жеңіл көлік үшін 1000 теңге бағасы бойынша жылдық жеңілдік абонемент көзделген. Автобустар үшін отырғызу орындарының санына байланысты 1 километрге 5 теңгеден 15 теңгеге дейін. Қалааралық және жергілікті тұрақты автобустар төлемнен босатылады. Жүк көтерімділігіне байланысты 1 километрге 5 теңгеден 25 теңгеге дейін. Жаз айларының алғашқы апталарында көкөністердің бағасы дәстүрлі түрде өсіп келе жатқаны бізді таңғалдырады. Мәселен, картоп өткен жылмен салыстырғанда 40% жоғары, килограммы 280 теңгеден. Мұндай бағаны Семейде әлі ешкім көрген емес. Біздің тілшіміз қала базарлығындағы бағалармен танысып қайтты. Өнімдердің құны үкімет айқындаған инфляцияның болжамды 8-8,5% мәнінен әлдеқайда асып түсті. Шын мәнінде бағалар 10-40%-ға дейін өсті. Бұл қалай түсіндірілсе де халыққа оңай емес. Мәселен, бүгінгі күні бөлшек саудада 1 килограмм картоптың орташа бағасы 1 жыл бұрынғы 220 теңгеге қарағанда 280 теңгені құрайды. Бақтың хабарлауынша, көршілес Павлодар облысында да осындай проблемалар бар. Ол жақта 1 келі картопқа 370 теңге сұрайды. Мұндай жағдай қазір бүкіл Қазақстан бойынша белең алып тұр. Тұрақтандыру қорларының азық-түліктері таусылды. Жаңа өнім алуға дейін әлі көп уақыт бар. Семейде сәбіз бен пиязда 30-40%-ға қымбаттады. 1 килограмм қызанақтың бағасы 650 теңгеге дейін өсті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 20%-ға жоғары. Қаланың кәсіпкерлік бөлімінде атап өткендей, әрбір мониторинг олардың өсуін тіркегендіктен, дәстүрлі көкөністерге бағаның өсу фактілері алаңдаушылық тудырады. Бізге 12 айдағы мәліметтер бойынша картоп шамамен 40%, сәбіз 46%, қырыққабат 9%, қызылша 30%-дан астам қымбаттағаны мәлім. Сарапшылардың болжауынша, жағдай елдің әртүрлі аймақтарында егін пісіп басталғанда ғана өзгереді. Көкөністердің бағалары шарықтап тұр. Дегенмен жұмыртқасында арзандаған тауарлар да бар. Олардың 10 данасы бүгінде 280-330 теңгені құрайды. Енді семейліктер пайыздық үстемақысыз баспана мен автокөлік ала алады. Себебі қаламызда Аманат Драйв компаниясының жеке кеңсесі ашылды. Мүмкіндіктер мекенін айналған ұйымның жұмысы жайлы толығырақ ақпарат келесі сюжетте. Халыққа баспана мен көлік алудың тиімді жолдарын ұсынатын компания енді Семейде ел игілігі үшін жұмысын жалғастырмақ. Бүгінгі күннің өзінде шаһардың 10-ға жуық азаматы пайызсыз көлік алып үлгерген. Ал Асыл Адам қорының негізін қалаушы Көңілбай Шүкеновтың пікірінше, бүгінде пәтер сатып алудың несие, ипотека, бөліп төлеу сынды бірнеше түрі бар. Ал банктер қойған үстемақы тұрғындардың қалтасын қағады. Сондықтан баспана мен темір тұлпарды халыққа қолжетімді қылудың әдісін ойластырдық, дейді. Елімізде бұл ең алғашқы халықтық жоба баспана және те автокөлікті пайызсыз беріп жатқан. Қазіргі уақытта бізде Арман үй деген жобамыз бар. Негізгі жобаның мақсаты, егер де өзінде 10 сотық жер телімі болса, кез келген азаматтың армандағы үйін салып береміз. Яғни үйдің жобасы заманауи түрде,
Арине оны, егер де өзін ақшас болмаса, біздің аманат драйф арқылы бөліп төлі мүмкіндігінде пайдаланалады. Бұл Қазақстандағы халықтық жобалардың ең халықтың көп тұтынатын жобаларының бірі. Енді өздеріңіз көріп отырсыздар, көрсеткіштер бүкіл Қазақстан бойынша тез таралып жатыр. Және де қазіргі таңда әкімшіліктердің бәрі осыған мемлекеттік деңгейде қазір қолдау білдіріп жатыр. Жалпы негізі баспана деген бірінші проблема ғой біздің Қазақстанда. Соны қазір шешуге тырысып жатырмыз. Ал енді өзіміздің жалпы негізі командаға келетін болсақ, көбісі жастар. Заманауи қондырғыларды қазір дамытуды қолға алып жатырмыз. Оның жанында қазір әлемдік деңгейде криптовалюталық рынктарға да шығуға мақсат қойып отырмыз. Жалпы капитализацияны біз негізі осы ауыл шаруашылығы өнімдері және де баспана және де автокөлікпен толықтырғымыз келеді. Бұл әлемдегі ең үздік жобалардың бірі болады деген жоспарда бар. Жалпы қазір әлемдік деңгейдегі блокчейн технологиясы дамыған сайын криптовалюталардың бәрінде артында ешқандай подкрепление жоқ. Яғни арттары бос деген сөз. Сондықтан біз осы Қазақстанда бірінші рет жасап жатырмыз әлемдік деңгейде осы артында үй және де автокөлік немесе халық тұтынатын тауарлар бар, ауыл шаруашылық өнімдері бар. Сондай бір осындай үлкен жобаны әлемге де танытқымыз келеді. Жалпы негізі бұл Қазақстанның деңгейінде ғана жоба емес, Алла қаласа сол бүкіл әлемдегі халықтардың бәріне тұтынуға мүмкіндік бар. Жалпы негізі Асыл Адам қоры бұл баспана және жұмыспен қамту қоры болғандықтан біз халыққа екі түрлі мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Бірінші баспанамен қамтып қана қоймай, ол баспананы ай сайынғы төлейтін де мүмкіндіктер жасап беріп жатырмыз. Енді кез келген біздің қаламыздағы кеңселерге келіп, адамдар өздері оқып, үйренуге мүмкіндіктер бар. Және де мобильдік қондырғыларды қазір қолданып жатырмыз. Жалпы жаңалықтар өте көп, оның бәрін бір күнде айтып тастау мүмкін емес, сондықтан келіп, кеңсеге оқып, үйренуіңіз шарт. Бұл халықтық жоба, сондықтан әрине халықтың көңілінен шығады деген ойдамыз. Аманат Драйв компаниясы үй мен пәтер алу барысында сізден сансыз құжаттар талап етпейді. Тіпті жалақыңыздың аздығы да кедергі емес. Айта кетейік, мамандардан кеңес алу үшін компанияның Семейдегі жеке кеңсесінің есігі шаһарлықтарға әрдайым ашық. Мекен жайы Шоқан Уәлиханов көшесі 149. Тамаша сауда үйі, 2-ші қабат, 15-ші кеңсе. Байланыс нөмірлері 8-702-365-6040 немесе 707-664-4840. Султан Жоламанов, Аида Ахметбек, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Тоңқан, ТВК6 телеарнасы. Семей қаласының цементник спорт кешенінде маусым айының 5 мен 9 аралығында Семей Кап балалар футболы жарысы өтті. Турнир барысында 10 команда өнер көрсетті. Ақтық кезеңге үздіктер шығып, кубокты ең мықты ойыншылар қанжығаларына байлады. Бүгін балалар мен жасөспірімдер арасындағы Аладоп жарысының финалы өтті. Финалдық ойынға 3 жергілікті команда мен нұрсұлтандық қонақтар өтіп, өзара мықтыларды анықтады. Бүгін Семей қаласының цементник алаңында 2010-2011 жылғы балалар арасында Семей Кап турнирі аяқталды. Осы орайда ұйымдастырушыларға және де осы алаңның иесіне үлкен алғысымызды білдіреміз. Осындай турнирді ұйымдастырғандарға мында бір шүкіршілік. Бұл дегеніміз балаларға болашақта дамуға, характер набивать етуге көптеген күш жігер береді. Енді турнирға және де осы орай пайдалана отырып турнирға қатысқан барлық қатысушыларға ол жаңағы 3-6 командаларын, бір Восток командасын және де Астанадан қонақ болып келіп отырған интернационал командасына алғыс білдіреміз. Сіздердің арқасында бұл турнир жақсы өтті деген ойдамын. Және де бұл жарыс болғандықтан мықтылар өтеді. Бүгінгі чемпион біздің балалардан етін футбольная школа бейім. Айта кетейік, 3-ші орында астаналық интернационале командасы иеленді. Команда голкипері Данияр Нұркиянов үздік қақпашы атанды. Күміс медальді Алтай 2011 командасы қанжығаларына байлады. Ростислав Поляков 12 гол салып, үздік бомбардир номинациясына қол жеткізді. Ал Семей Кап турнирінің кубогын бейім футбол мектебінің ойыншылары жеңіп алды. Мен 3 жыл бейім футбол клубына қатысамын. Қай футболист жақсы көресің? Леонель Месси. Леонель Месси? Сен ойнап жүрген қарсыластарың қалай? Қарсыластарымыз өте мықты, бірақ бізде осал емеспіз. Естеріңізге сала кетейік, аталған турнир маусым айының 5-інде басталған болатын. Султан Жоламанов, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК6 арнасы.
Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Аурудан аман болайық, амандықта жүздескенше.